Конгода Біріккен Ұлттар Ұйымының екінші бітімгері қаза тапты, екі бітімгері қаза тапты. Марқұмдар көршілер Танзания елінен келген сарбаздар болып шықты. Содырлар Бене қаласына жақын маңда халықаралық одақ сарбаздары отырған тік ұшақты атқылаған. Қаралы жайтты Біріккен Ұлттар Ұйымының әскери миссияның осы елдегі басшысы туиттер арқылы жеткізді. Бұл бітімгерлерге жасалған соңғы екі күндегі екінші шабуыл екен.